Hey guys, how are you doing? Сәлем достар, қал жағдайларыңыз қалай? Алдыңғы сабақта біз сіздермен ағылшын тілінің нөлдік бірлігі деп айтсақ болады, нөлдік бірлігі болып саналатын артикльдер туралы әңгімелескен болатынбыз. Артикльдердің түрлері қалай қолданылады, оны сіздермен жақсылап талқылап кеткен болатынбыз. Егер ол видеоны көрмеген болсаңыз, көріп алыңыз, өйткені бірнеше сабақтан кейін біз сөйлем құрап үйренеміз. Сөйлем құраған кезде бізге осы үйренген кішкене-кішкене грамматикалардың барлығы керек болады. Сондықтан видеоларды мұқият қарап, жазып алып, жаттап алуды ұмытпаңыз. Ал бүгін біз сөз таптарын бастаймыз. Сөз таптарын ішінде ең басты сөз таптарын біреуі зат есім туралы әңгімелесетін боламыз. Зат есім не екенін, ол қандай сұраққа жауап беретін, оны барлығымыз жақсы білеміз. Сондықтан оны қайтадан қайталай берудің қажет жоқ деп ойлаймын. Бүгінгі сабағымыз, яғни біздің бірнеше сабақтарымыз зат есімдегі керекті ғана, яғни өте маңызды және бастапқыда оларсыз ешқандай сөйлем құра алмайтындай грамматика тақырыптарын өтеміз. Одан әрі қарай тақырыптарымыз қиындаған сайын басқа да түрлерін өте беретін боламыз. Ал қазір тек қана жай сөйлем құрауға керекті маңызды зат есім туралы ақпараттар өтетін боламыз. Бүгін біз саналатын және саналмайтын зат есімдерге тоқталамыз. Атауы өзі айтып тұр, бізге саналатын және саналмайтын зат есімдер деп. Негізінде бұл зат есімдер саналатын саналмайтын түр зат есімдерді білудің бізге не керегі бар, не үшін қажет. Мысалы, қазақ тілінде ондай қатты маңызы жоқ, бірақ ағылшын тілінде бұл түр зат есімге өте көп нәрсе байланысты. Сондықтан біз оларды білуіміз өте маңызды. Енді қараңыздар, не үшін білуіміз керек? Бірінші, біз зат есімдерді көпше немесе жекеше түрде қолдануымыз үшін олардың санала ма, саналмай ма, соны білуіміз керек. Өйткені саналмайтын зат есімдер сіздер білетін боларсыздар, білмейтін болсаңыздар, жаттап алыңыздар, саналмайтын зат есімдер көпше түрде қолданбайды. Оны әлде алда айта жатармыз. Келесі себеп, не үшін білуіміз керек, бұл зат есімнің алдында артикль қолданыла ма, қолданылмай ма, қай артикль қолданыла алады, қай артикль қолданыла алмайды, соны білу үшін біз мұны саналатын саналмайтындығын білуіміз керек. Келесі бұл бізде зат есімнің, бізде зат есімнің алдында өте көп сан түрлі сөздер қолданылады. Дұрыс па? Сын есімдер, басқа да сөздер қолданылады. Кейбір сөздер сол зат есімнің саналатын саналмайтынына байланысты болады. Мысалы, much, many, few, little. Осы сөздер бізде зат есімнің саналатын саналмайтын түріне өте қатты байланысы бар екен. Және келесі, бізде зат есімнен кейін етістіктің қолданылуы да зат есімге байланысты екен. Яғни, егер саналатын болса, біз көпше түр етістік, жекеше түр етістік қолданыла береді. Ал егер саналмайтын болса, біз тек қана жекеше түрдегі етістік қолданамыз. Жекеше түрдегі дегенде, негізінде көбінесе ол түбейға ғана байланысты. Немесе, present simple-да етістікке S қосылады, қосылмайды дегенге байланысты. Ал енді қазір сіздермен бұл саналатын зат есімдер қандай екен, саналмайтын зат есімдер қандай екен, соны қарап шығайық. Саналатын зат есім, бірінші кішкене оңайынан бастайық, саналатын зат есім бұл, олар санауға болады, олар ағылшынша countable noun деп аталады.
Я мен сіздерге өткен сабақта кеткен болатынмын. Осы сабақтарда естеріңізге сала кетейін. Терминдерді ағылшынша жаттағаныңыз өте пайдалы болады. Өйткені деңгейіңіз жоғарылаған сайын сізге қазақша емес ағылшынша терминдермен сабақтар өтіледі. Сондықтан ол кезде сұрақтар туындамау үшін қазірден бастап терминдердің ағылшыншасын жаттай кетіңіз. Я дәптеріңізге жазып жүріңіз, қазақшасында, ағылшынша мағыналарында жаттап алыңыз. Яғни саналатын зат есім менде countable noun, және саналмайтын зат есім бізде uncountable noun, count санау деген сөзден шыққан, яғни тура қазақ тіліне келгенде саналатын саналмайтын деп беріліп тұр. Ал енді саналатын зат есімдер туралы айтып кетейік. Өз атауы өзіне уже айтып тұр, саналады, countable nouns, бұлар саналады, санауға болады, яғни 1, 2, 3, 4, 5, 6 деп санай аламыз. Бұл деген сөз, біз бұл зат есімнің алдына сандар қойаламыз, 1, 2, 3, 4, 5, 6 деп қойаламыз. Яғни мысалы, one pen, two pens, one book, two books, one cup, two cups, and etc. Келесі бізде саналатын зат есімдер көпше түрде қолданылады. Яғни cup, cups, potato, potatoes, apple, apple, apples, house, houses, and etc. Келесі бізде белгісіздік артиклі. Саналатын зат есімнің алдында біз белгісіздік артиклін қолданыламыз. Э, немесе эн, өткен сабақта белгісіздік артиклі артикльдер екен айтып кеткен болатынмын. Егер ұмытқан немесе видеом көрмеген болсаңыздар, мына жерге ссылкасын қалдырып кетем. Сол сабаққа да кіріп қарап кетулеріңізді кеңес беремін. Белгісіздік артикль, яғни э, немесе эн қолданыла алады саналатын зат есімнің алдында. Мысалы, э wolf. Келесі белгілілік артиклінде саналатын зат есімнің алдына қолдануға болады. The book. Немесе негізінде zero article да болады. Яғни нөлдік артикль да қолдануға болады. Келесі. Many few сөздермен қолданылады. Яғни бұл жерде мән беріп қараңыздар. Өздеріңізге және де қызыл басқа да түсті қарындашпен жазып алыңыз. Саналатын зат есімдермен біз many немесе few сөздерін қолданамыз. Яғни, many letters, few oranges. Осы екі сөзді қолданамыз. Жаңа айтып кеттік қой басында. Much, many, few, little, қайсы-қайсына қолданатын білуіміз үшін, бізге саналатын білуіміз керек деп. Міне, саналатын зат есімге many, few сөздері қолданылады. Many letters, few oranges, many cupboards, few... few не болу, мысалы, pens, pencils, and etc. Саналатын зат есім осы бізде негізінде саналатын зат есім бұл өте оңай. Келесі бізде саналмайтын зат есімдер, яғни жаңа айтып кеттік, uncountable noun. Uncountable nouns. Бұлар өз атау өзіне айтып тұр, саналмайды. Яғни, сандармен біз қолдана алмаймыз оларды. One деген санмен әрине қолдана аласыз, басқа сандармен, көпше түрде сандармен қолданылмайсыз. Two sugars деп айта алмайсыз сіз. Және олар көпше түрде келмейді. Өйткен олар саналмайды. Яғни, сандармен қолданылмайды, және көпше түрде қолданылмайды. Тек жекеше түрде болады. Milk. Милкс деп айта алмайсыз. Милк деп айтасыз тек қана. Келесі, олардың алдында белгісіздік артиклі қолданбайды, тек белгілілік артиклі қолданады. A milk деп айта алмайсыз, тек the milk деп айта аласыз. Немесе, нөлдік артиклді қолдансақ болады. Time. Тек қана time. A time, an деген жоқ. Time болды. Келесі, енді мына жерде жаңа біз саналатын туралы айтып кеттік, енді саналмайтын екен салыстырып жазып алыңыз.
саналмайтын зат есімінің алдында much little сөздер қолданылады. Жаңа саналатынға many few еді, ал саналмайтынға much little сөздер қолданылады. Яғни, сол саналмайтын зат есімдердің алдына осы сөздерді қойаламыз. Мысалы, much money, little rice, және тағы басқалар. Мына жерде кейбір адамдар ойлап тұрған шығар, money деген бұл ақша ғой, ол саналады ғой деп. Оны қазір алдат сіздерге түсіндіріп айтып кететін боламын. Әзірге осы much little-ға ғана тоқталайық. Келесі саналмайтын зат есімдер қатарына бізде дерексіз зат есімдер жатады, яғни абстрактный деп айтамыз ғой, қолмен ұстап, көзбен көре алмайтын зат есімдер жатады. Мысалы, махаббат, достық, тағы не бар? Махаббат, достық, проблемалар, және тағы басқа дерексіз зат есімдер жатады. Келесі сұйықтықтар бізде саналмайтын зат есімге жатады. Яғни, су, маған бір су бере салыңызшы деп біз қазақ тілінде айтамыз. Негізі бірақ грамматикалық тұрғыдан қарасақ, ол дұрыс емес. Біз бір су деп айта алмаймыз ағылшын тілінде. Яғни, су, сок, немесе май, немесе нефть, немесе тағы басқа сұйықтықтардың барлығы бізде саналмайтын зат есімге жатады. Сондықтан one juice, two juice деп айта алмайсыз. Келесі, бізде кейбір тамақтар, яғни продуктылар деп айтсақ та болады. Нан, ағылшын тілінде нан саналмайтын зат есімге жатады. Оны санай алу үшін біздер бір булка нан деп айтамыз, орысша бір булка нан немесе басқа да сөздер қолданамыз. Немесе күріш, дәнді дақылдардың барлығы бізде саналмайды, өйткені олар саны үшін, миллион миллиардтаған сандарды қолдану керек болатын шығар. Чиз, мысалы, чиз, сыр, сырды да біз ірімшікті де біз саналмаймыз, бір ірімшік, екі ірімшік деп айта алмаймыз біз. Тағы да басқа тамақ атауларын біз санай алмаймыз. Келесі бізде металдар. Металдарды да саналмаймыз, мысалы, steel, iron, темір, тағы басқа. Келесі бізде тіл атауларын санамаймыз біз, ағылшын тілі, ағылшын тілдері деп айтпаймыз, қазақ тілдері деп айтпаймыз. Ағылшын тілі, қазақ тілі, орыс тілі және тағы басқалар. Келесі бізде жалпылау мәні бар зат есімдер. Міне осы жерде мән беріп, қазір жақсылап тыңдап алыңыздар. Жалпылау мәні бар зат есімдер дегеніміз не? Олар бір топ зат есімдерге жалпылама атау беріп тұрған зат есімдер. Яғни, мысалы, furniture сөзін алайық. Furniture деген бұл бізде жиһаз деген сөз. Жиһаз. Жиһаз сөзінің ішіне қанша зат кіріп кетеді? Үстел, орындық, төсек, жаңа шкаф бар ма, басқа бар ма? Барлығы сол жиһаз деген бір сөздің ішіне кіріп кетеді. Бұл жиһаз деген осы топтағы осы сөздерінің барлығына жалпылама бір атау болып тұр. Егер бірақ ол сөздерді бөлек-бөлек айтатын болсақ, үстел, орындық, жаңағы төсек деген сөздер, олар саналатын зат есімге жатады, бірақ олардың барлығын бір топқа жинап, жиһаз деп атайтын болсақ, ол саналмайтын зат есімге жатады. Міне енді осы жерде мән беріп, жаңағы естеріңізге түсіріңіздер. Не үшін мен ақша деген сөз саналмайды деп айттым? Өйткені ақша дегенде бізде жалпылау мәні бар зат есімге жатады. Яғни, ақша бұл теңге, доллар, рублей, иена, франк, евро және басқа валюта түрлерін, валюта түрлерін жалпылап тұрған зат есімге жатады. Яғни, олардың барлығын қосқанда біз ақша деп айтаймыз. Бір топқа жинағанда біз оның бәрінің аты ақша.
Бірақ негізінде әр қайсы ақша түрінің атауы бар, иә? Теңге, доллар. Ал егер теңге, доллар етіп қолданатын болсақ, біз оларды санай аламыз. Бірақ ақша деген сөздің өзін санай алмаймыз. Менде бір ақша бар, екі ақша бар, үш ақша бар деп біз айтпаймыз. Менде бір доллар бар, екі доллар бар, үш доллар бар деп айтамыз. Я тура сондай ыдыс аяқ және тағы басқа жалпылама мағынасы бар зат есімдер бізде саналмайтын зат есімге жатады және көпше түрде олар қолданылмайды. Келесі басқа да зат есімдер бар. Оларды сіздер негізінде қатты уайымдап кетудің қажеті жоқ. Оларды жаңа сөйлемдер көргенде мәтіндер оқығанда, тыңдалымдар тыңдағанда мән беріп қарап, одан кейін көпше түр қолданылма, сол сөздерде қолданылмады ма, немесе одан кейін одан алдыңғы матч-мени сөздерге қарап, немесе одан кейінгі етістіктерге қарап, бұл сөз саналатын немесе саналмайтын зат есім екенін анықтап аласыздар. Оны қатты уайымдаудың қажеті жоқ. Сіздер оқыған сайын олардың бәрін жақсырақ бере беретін боласыздар. Иә? Міне, мында өте жиі кездесетін саналмайтын зат есімдер берілген. Accommodation, иә? Advice, information. На information, информация, иә? Бізде саналмайды ағылшын тілінде ол саналмайды. Сондай-ақ жаңа advice, иә, совет ол да саналмайды. Тағы behavior, knowledge, білім саналмайды, music саналмайды. Мысалы, треки деп айтамыз, ол жаңа бөлек-бөлек музыкалардың жаңа дорожка деп айтады орысша. Солар саналуы мүмкін, бірақ жаңа музыка деген сөздің өзі ол бір жағынан жалпылау мәні бар зат есімі болып табылды, иә? Traffic, иә, пробка саналмайды бізде. Travel, жаңағы басқа шетелдерге қыдыру ол саналмайды бізде, иә? Оның барлығы, бұл сөздердің барлығы бізде саналмайды. Оларды санап болмайды. Сондықтан олар көпше түрде қолданылмайды және олардан алдыңғы артикльдерге мән беру керек, одан алдыңғы сөздерге, етістіктерге мән беріп қарау керек. Ал енді өте қызық жайт, иә? Саналмайтын зат есімнен саналатын зат есім жасауға бола ма? Болады. Болады. Қалай жасаймыз? Біз э, of тіркесін қолдана отырып, саналмайтын зат есімдерді санай аламыз. Иә? Мында көп нүктенің орнына біз қазір айтам. Мында берілген орынға біз зат есімнің атын қоямыз, иә, мысалы там күріш немесе бал немесе су, а мына көп нүктенің орнына не қоюға болатын? Қазір айтам. Мысалы, a bowl of rice, a cup of coffee, иә? Сонда бізде уже кофе сөзін санай алатын болып тұрмыз, иә? Бір стақан кофе, екі стақан кофе деп санай аламыз. Иә? Біз бұл жерге не қостық? Біз бұл жерге, яғни көп нүктенің орнына біз ыдыс қостық. Ыдыспен өлшей аламыз. Бір стақан, бір бутылке, бір тостақан, иә, және де тағы басқа сөздермен, бір тарелке деген сөздермен біз жаңа саналмайтын зат есімдерді санай аламыз, яғни тамақтарды санай аламыз, иә. Немесе өлшем бірлігін қосаламыз. Килограмм, литр, миллиграмм, тонна, тағы басқа өлшем бірліктері бар. Оларды қоссақ, бізде сөздер саналатын айналады. Иә, мысалы, 2 кг күріш беріңіз деп айтамыз, иә, біз уже. Сол жерде 2 кг сөзі бізде өлшем бірлігі болып тұр. Немесе бөлік атауларын қолданамыз. Бөлік атаулары дегеніміз бұл, мысалы, ағылшын тілінде әр түрлі заттардың бөлік атаулары әр түрлі. Например, a slice of pizza, иә, пиццаның бір бөлігі, иә, немесе a slice of bread, иә, a piece of cake, иә, жаңа торттың бір бөлігі. Біз қазақ тілінде немесе орыс тілінде кішкене кусок деп айта саламыз, иә, бір сөзбен көбінесе. Ал ағылшын тілінде көп зат есімдерге әр түрлі жаңа бөлік атаулар қолданылады, оларды сіздер жаттап алуларыңыз керек.
иә, осындай сөздер зат есімінің алдына қосатын болса, жаңа көп нүктенің орнына, иә, берілген тіркестегі көп нүктенің орнына осы сөздердің біреуін қоятын болсақ, біз саналмайтын зат есімдерден саналатын зат есім жасай аламыз. Мысалы, two bottles of juice. Иә, екі бутылке шырын дейді. Bottles бұл жерде көпше түріп мағынан беріп тұр, иә. Five liters of milk. 5 литр сүт дейді. Мында liters тағы да көпше түрде тұр. Four slices of bread. Иә, төрт тілім немесе төрт бөлік нан дейді, иә. Осы сөздер арқылы біз саналатын зат есім жасай аламыз. Иә? Осы мен саналатын саналмайтын зат есімдер туралы осы бүгінге. Сіздер бұл қағидаларды оңай жаттап аласыздар деген үміттемін. Дәптерлеріңізге жазып, немесе түсінбеген жерлеріңізді қайтадан видеодан көріп кетсеңіз болады. Ал енді біз сіздермен жаттығу жасап, бірге тексеріп көрейік. Сондай-ақ ұмытпай, видеоның астында өткен сабақта айтып кеткен болатынмын, әр грамматика дайындаған сабақтардың астына сол грамматика байланысты жаттығуларға сілтеме қалдырып кетемін. Сол сілтеме арқылы өтіп, сіздер жаттығуды жасап, осы грамматиканы жақсы түсінгендеріңізді тексеріп, өздеріңіз үшін жасап көріңіздер. Сонда естеріңізде көбірек қалады. Және де оны тек қана жасап сол жерде қалдырып кетпей, өз сөздік қорыңызға енгізіп, сол сөздерді қолданып, сол сөздермен сөйлеуге тырысыңыз. Ал енді сіздермен бір жаттығу бірге орындап көрейік, одан кейін өздеріңіз сілтеме арқылы өтіп, келесі жаттығуды орындап көретін боласыздар. Жаттығуымыз, мында бізге сөз берілген. Олардың саналатын саналмайтындықтарын біз айтып кетуіміз керек. Бірінші, sugar, қант. Саналамын, саналмаймын. Әрине ол саналмайды. Оны санау үшін біз килограмм сөзін қолдануымыз керек. Кофе бізде саналама, саналмайды. Әрине саналмайды, өйткені бұл сұйықтық. Келесі, hamburger, гамбургер. Бізде саналама, саналмайды. Саналады. Бір гамбургер, екі гамбургер. One hamburger, two hamburger деп айтамыз. Келесі, carrots. Саналама, саналмай. Саналады, өйткені. Мұнда көпше түрде тұр, содан ақ білуге болады. Сәбіздер деп біз санай аламыз. Келесі, river. Өзен. Саналама, саналмай. Саналады. There are 20 rivers in Kazakhstan деп айтсақ болады. Келесі, milk. Саналама, саналмай. Саналмайды, сұйықтықтар саналмайды деп айттық, иә. Келесі, beer, ол да саналмайды. Келесі, fruit, санала ма, саналмайды. Fruit сөзі саналмайды. Не үшін? Өйткені fruit сөзі бізде жалпылау зат есімдердің қатарына жатады. Яғни, fruit сөзінің ішінде бізде алма, банан, алмұрт, анар, жүзім барлығы кіреді. Олар бөлек-бөлек айтылса, олар саналады. Ал fruit сөзі жемістер деген сөз бізде саналмайды. Келесі, crisps. Бұл қытырлақ жаңа чипсілер. Олар саналама, саналмайды. Саналады. Келесі, chocolate. Шоколад бізде саналама, саналмайды. Ол саналмайды. Оны санау үшін біз бар деген сөзді қосамыз, яғни плитка шоколады. Чиз, ірімшік саналама, саналмайды. Саналмайды. Бір килограмм ірімшік деп айтсақ болады. Джус саналмайды, өйткені сұйықтық. Келесі, райс күріш саналмайды. Келесі, бред нан. Ағылшын тілінде нан саналмайды. A loaf of bread десек, ол саналады. Булка хлеба деген. Телефон саналама, саналмайды. Әрине саналады. Барлықтарыңыз дұрыс тапқан боларсыз. Шоп. Бұл да дұрыс таптыңыздар деп ойлаймын. Саналады. Дүкен деген. Ти, шай. Саналмайды.
өйткені сұйықтық. Келесі паста. Мындай макарон, майда-майда заттардың олар еш қайсысы саналмайды. Келесі child, бала. Саналады, әрине саналады. Келесі су. Су бізде саналмайды. Өйткені ол сұйықтық. Міне барлығын дұрыс таптық. Ал енді өздеріңіз видеоның астында жаттығуды міндетті түрде орындап қараңыз. Бүгінге осы. Сіздерді өз каналымда көргеніңіз қуаныштымын. Егер каналға жазылмаған болсаңыздар, жазылып алыңыздар. Өйткені сіздермен бірге ағылшын деңгейлеріңізді көтеретін болады. Каналға жазылмасаңыздар, менің жаңа видеоларым каналға салынғанда сіздерге хат бармайды, яғни каналға видео жүктелді деген уведомление бармайды. Тағы да қандай тақырыптарға видео түсіргенімді қалағандарыңызды комментарияға жазып кетсеңіздер болады. Сіздерден қолдау күтемін, және де астында сілтемеде тапсырмадан қанша дұрыс жауап табалдыңыз, сонда жазып кетсеңіз өте қуанышты болады мен. That's it for today. Thanks coming to my classes and listening to the end. Yes, watching this video to the end. See you on my next videos. Goodbye. Бұл видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге менің каналымда осы сабақтарды көргеніңізге өте қуаныштымын. Келесі жолдар кездескенше. Сау болыңыздар!